Шіліңгір шілденің аяғында бүкіл әлемдік шахмат күні атап өтіледі. Бүгінде әлемде 700 миллионға жуық адам бұл ақыл-ой спортын сергеткен. Ал оның тарихынан қаншалықты хабардармыз? Өңірдегі даму деңгейі қандай? Тілшіміз Жанерке Халилолланың бейне сюжетінен көрейік. 20-шы шілде бүкіл әлемдік шахмат күні. Атаулы дата Халықаралық шахмат федерациясының құрылуына орай 1966 жылдан бері тойланады. Бүгін бұл ұйымға әлемнің 200-ге жуық елі біріктірілген. Елімізде де ерекше екпінмен дамып келеді. Тіпті шетелдіктер қазақстандық шахматшыларды осал қарсылас деп санамайды. Мұнайлы өңірімізде де бұл сала жіті қолға алынып президенген. Бұл ретте Атырау облысы шахмат федерациясының да атыраулық шахматшыларды шыңдауда үлесі зор. 10 жасар Абдулла Дүйсенбек осы федерацияның талантты шәкірті. Мектепте математиканы жаны сүйетін ол, күнделікті уақытының 2 сағатын шахмат ойнауға бөлет. Болашақта әлем чемпионы болуды армандайды. Шахматтың көмегі өте көп. Мен әлем чемпионы Жансая Абдумалитті комбинацияларын талдаймын. Барлық балаларды шахмат ойынына шақырамын. Шахмат адамды жедел ойлауға, шешім қабылдауға және қадам жасауға итермелейді. Ойнау логикасы зейінділікті дамытуға, әр алуан нұсқаларды жедел әрі тез есептеуге көмектеседі. Бүкіл әлемдік індет дәл осы спорт түрін дамуына қол байлау болған жоқ. Сайттар арқылы онлайн турнирлер ұйымдастырылды. Бұдан өзге, шілденің 20-30 жылдызы аралығында Шымкентте 8-18 жастағы шахматшылар турнирі офлайн өткізілуде. Бұл жарысқа 10 шақты өңір жүрегі де жол тартты. Қазақстанда мына әсіресе қыздар арасында бірнеше әлем чемпиондары болса, біздің Атырау облысымызда да шахмат шахматтан жоғарғы жетістіктерге жетуде. Енді біздің мына нөмірі бірінші облыстық спорт мектебінің шәкірттері соңғы 3 жылдың ішінде Қазақстан, Азия, әлем чемпионаттарында 50-ге тарта медальдар жеңіп алды. Шахматпен қазір облысымызда шахмат өте жақсы дамып жатыр. Енді қазір қаланың өзінде 7 жеке 3 мемлекеттік шахмат мектептерінде 600-дей бала тұрақты түрде шахматпен айналысады деп есептеледі. Олардың енді ішінде ең үздік шахматшыларды біздер облыс чемпионатын өткізіп алда жоспарланған мысалы Қазақстан, Азия, әлем чемпионаттарына дайындап, әрі қарай осындай үлкен чемпионаттарға дайындап баптаймыз. Қаламызда ақылы шахмат мектептері де бар, бірақ оны қалың көпшіліктің қалтасы көтере бермеуі мүмкін. Ал тегін мемлекеттік мекемеде орын тапшы. Осы тұста арнайы кең ғимарат беріліп, шахмат ойнауды тегін үйренуге ниеттілер үшін қолайлы жағдай жасалса екен, дейді мамандар. Жанерке Халиолла, Айбек Халымов, жаңалық қызметі.